Dostum, терең ой мазалап отырма. Әлде күнделікті орын алып жатқан қылмыстар үшін қапаланып отырсыз ба? Жоқ, ана. Бір оқиғаның есіме түсіп, себебін таба алмай отырғандығым ғой. Сіз шешімін таба алмағаныңызға қарағанда, күрмеуі қиын болған ғой. Күрмеу болса, шешілетін еді. Мені мазалайтын қандай да бір орын алған қылмыстың өзіндік бір себебі болады. Сол себеп шешілсе, жәбірленушіге аянышпен қарап, күдіктіге деген өшпенділік арта түседі. Тым күрделендіріп кеттіңіз. Ширатып асықпай басынан баяндап беріңізші. Баяндайтын түгі жоқ. Кезекті орын алған кісі өлімі. Өртенген мүлік. Бірақта осының бәрі не үшін деген сауалға жауап таба алмай отырғандығым ғой. 2012 жыл. Кербұлақ аудандық ішкі істер бөліміне Башши ауылынан суық хабар келіп түседі. Алақандай ғана ауылда орналасқан тұрғын үйлердің бірінде өрт орын алып, көмекке келген көршілері тілсіз жауды тізгіндеп алады. Қызыл жалында түгелімен сөндірген ауыл азаматтары осы үйдің ауласынан үш адамның денелеріне зақым келтірілген мәйітін тауып алады. Кербұлақ ауданы Башши ауылының Әсімбек көшесі 54 үйде үш адамның мәйіті зорлықпен өлтірілген, үш адамның мәйіті табылған жайлы ақпарат түсті. Сол жерге біз жедел тергеу тобы құрамында жетіп, шұғыл жүргізген іздестіру несі барысында, шаралары барысында криминалдық полиция қызметкерлеріне хабарлама түсіп. Үш бірдей адам мәйітінің табылуы облыстық ішкі істер департаментінің мамандарын аяқтарынан тік тұрғызды. Ай мен күннің аманында бір үйден үш адамның өлімі кімге қажет болды? Отбасылық жанжал ма? Әлде қарақшылық шабуыл ма? Оқиға орнына келген мамандар өздерінің әртүрлі бағыттағы күдіктерін қарастыра бастайды. Кішкене ауылдағы ағайын бірін бірі жақсы таниды. Бұл қылмысты сырттан келіп біреулердің жасауы мүмкін бе? Қалай дегенмен, таңғы сағат жетілерде өрттің шыққанын көрген көршілері сұрақ жауап қалынады. Барлық бағытта тергеу амалдарын бастап кеткен іздестірушілердің назарына көп ұзамай күдікті осы ауылдың бір азаматы түседі. Құдай берген ол Бақдәулеттің осы қылмысқа қатысы бар деген хабарлама түсіп, жүргізілген жедел іздестіру шаралары барысында біздің күдігіміз дәлелденіп, толығымен осы қылмысты жасаған Құдай берген ұлы Бақдәулет екені анықталды. Күдікті азамат тергеушілерден кеше қайда болдың деп қойған бір-екі сұрағына кібіртік деп жауап береді. Ал білікті мамандар ондай сәтті қалт жібермейді. Жауаптары бұлыңғыр болғасын, осы қылмысқа бұл азаматтың қандай да бір қатысы барына шүбә келтірмейді. Өздерінің әдісіне салып, берген жауаптарды салыстыра отырып, орын алған оқиғаның желісі суреттеле бастайды. Кешкі уақытта жәбірленушілердің есік алдында орналасқан дүкенге сауда жасауға барған. Сол мезетте өзінің жауабы бойынша, сотталушының жауабы бойынша дүкен ішінде сауда жүріп, жасап тұрып, үй ауласында үй иесінің жүк таситын көлігі жоқ екенін көрген. Сол кезде өзінің жауаптары бойынша ол жүк тасу көлігі жоқ болғаны кейін үй иесі мен оның жұбайы Талдықорғанға немесе басқа жаққа Таварлар алып кеткен білгенін түсініп, ал дүкеннің ішінде және яғни үйінде жалғыз баласы қалғанын біліп, пайдақорлық ниетпен қарақшылық жасамақшы болған. Сол себептен ертеңгісін, яғни 25 қазан күні өзінің осы қылмыстық пиғылын іске асыру бар мақсатында жасырын жолмен, яғни сол жәбірленушілердің үйінің жанында орналасқан кішкене ағаштар өскен жер арқылы ағаштарға шығып, одан кейін
үйдің ауласын қоршаған қоршаудан секіріп өтіп, жағы қоймалар жағына келіп отырған. Бір күн бұрын дүкенге сауда жасауға келген сол үйдің жалғыз баласын көріп, әке-шешелері тауар алуға кеткендігін бірден түсініп қояды. Жас жігітті қорқытып, саудадан түскен қаржына қолды қылсам деген арамой күдіктіге маза бермейді. Бірінші, қоран төбесі арқылы үйдің ауласына енеді, ауласына еніп, төбесі арқылы ауласына еніп, есік алдында абыл тілеулеспен оның баласы Арманның жүргенін көретті, қоран ішіне кіріп отырып, тосады. Бір жарым сағаттай отырған кезде, сол жерде оның қоран ішіне Арман баласы кіріп келеді, сол кезде баласы кіріп, Бағдаулетті таныған кезде, танығанына көз жеткен деп, Арманды мылтығым қолында болған мылтығымен атып жібереді. Таң атпастан қора жақтан атылған мылтықтың дауысы осы үйдегі қожайынға да естіледі. Не болғанын білмек болып, дауыс шыққан қораға кіріп келген жерде сұлап жатқан олын көреді. Қораның түбінде жалма-жан мылтығын оқтап үлгер алмай жатқан қылмыскерге ойланбастан тап береді. Бір адамға оқ атқан жанға екіншісін жайрату түкті емес. Қарулы жігіт қарсы келген әкесін де бір ұрып жерге сұлатады. Сол уақытта мына жақтан жабылып келіп жүгіріп кетті. Сол жерде екеуміз осы қораның ішінде ол мына жерге жығылды. Жығылғанда өзі жығылды ма? Жоқ, мен ұрғаннан ол мында жығылды. Сен жаңағы естен танып жатқан кезде мен мылтығым қолынан түсіп қалған мылтығымды алып осы жерден тұрып оны аттым екі рет. Қай жерінен? Сол жақ самайынан және жүрегінен. Мынау не деген сұмдық? Кәдімгі кинодағы бандылар секілді ғой. Мынау өзін гангстер санап кеткен ау. Сіз айтып отырған кинодағы гангстерлердің өзінде арнайы бір оқиғаның желісімен ғана қылмысқа барады. Оған себеп ақша, орындалмай қалған уәде сияқты. Тіпті қылмысты жасыру үшін де қылмысқа баратындар бар. Сонда мына жігіттің басқа қылмысқа да қатысы бар ма? Түсінбедім. Сіздің әңгімеңіз тым шытырман болып барады. Түсінбейтін несі бар? Алақандай ғана ауылдағы ағайын бәрі бір-бірін таниды. Тіпті түрі тұрмақ сұлбасын көрсе, мынау ана бәленбай ғой деп болжан жасайды. Өзім танып қойғасын әрине. Жас жігіттің куә қалдырмаймын деген әрекеті ғой. Бірінші баласын, екінші әкесін де атып өлтірді. Неткен қаты кезік десеңші. Жоқ, достым. Жай ғана атып өлтіру ол қаты кезік емес. Бұл оқиғаны әрі қарай тыңдасаңыз, себепсіз қыршын болған тағы да бір кісі өлімі орын алады. Екі бірдей азаматты жайратып салған қылмыскер бастаған ісін аяғына дейін жеткізуді көздейді. Енді үйдің ішінде аналар қалды. Бір білсе ақшаны сол біледі деген оймен қылмыскер үйге кіріп келеді. Үй ішінде анасы жоқ болып шығады. Ешкім жоқтығын пайдаланған азамат ақша тұруы мүмкін деген жердің бәрін тінтіп ақтарып шығады. Бірақ өзі көздеген ақшаны таба алмайды. Кірдіңіз, онда не істедіңіз? Онда жаңағы тумбочкасын, шкафын бәрін ақтап тексеріп бір не іздедіңіз онда? Өзіме қажетті ақша іздедім, бірақ таба алмадым. Іздеген нәрсені таба алмадым үйдің ішінен. Содан ары қарай не істедіңіздер? Содан мына бөлмеде тұрғанымда жаңағы мына бөлмеде терезеден бақылап отырдым. Енді не істерін білмей тұрғанда даладан ештеңеден хабарсыз осы үйдегі отанасы ішке кіріп келеді.
кірген бетте өзіне қарсы мылтық кезеніп тұрған азаматқа тап болады. Оның сұрауы бойынша өздерінде ақша жоқ деп жауап қайтарады. Ашып бірденге қарап тұр. Мен сол уақытта мына жақтан келдім. Вот кезе ақша қайда деп сұрап едім, жоқ деп нетті. Сонымен ол кісіні осы жерде атып шықты. Ары қарай жаңағы ол кісіге не болды? Ол кісі құлап қалды. Қай жерге қалай болады? Осы жерге болады. Мына неге ұрылып, мына неге қырына ұрылып барып жерге құлады. Үш адамды аяусыз атып өлтірген қылмыскер асықпай үйдің ішін түгелімен тінтиді. Сауда жасап жүрген бұл отбасында қомақты қаржы бар деп ойласа керек. Алайда көздеген мақсаты қомақты қаржыны таба алмайды. Үй мен дүкенді тінтіп жүргенде есікті қағып ауыл азаматтары да келе бастайды. Есік жабық болғасын келгендер тарсылдатып қағып кетіп қалады. Сасқалақтаған жігіт із қалдырмауға бел байлайды. Үйді қылмысының ізін жасыру мақсатында үйді одан кейін қорада жатқан арманмен тілеулестің мәйітін сол қораның ішінде 20 литрлық темір канистрде болған отработка майын тауып, үстіне шөп тастап, сол майды құйып өртеп жіберген қылмысының ізін жасырайын деген осымен жасырайын деген ой болған. Өзіне айтуы бойынша ақша керек болған. Қатты ақша керек болған кейін сол қылмысқа бардым дейді. Үйменен қорадағы екі мәйітті өртіп, оларға қарсы қолданған суық қаруды бөлшектеп, осы үйдің әжетханасына лақтырып тастайды. Ол әрекетін тергеу кезінде қылмыскер өзі мойындап, барлығын көрсетіп береді. Әжетхананың есігін ашып, көрсетіп. Кесігіне тастап берді. Не себепті бұндай қылмысқа барды? Бұл ерегес пе? Әлде біреудің тапсырмасы ма? Тергеушілер күдіктінің психикалық ахуалында тексеріп көруді жөн санайды. Тергеу барысында сот психиатриялық сараптамалар Құдайберген Бағдаулетке қатысты жүргізілді. Ол жерде Құдайберген Бағдаулеттің толық ақыл есі дұрыс, қылмыстық жауапкершілікке тартуға болатын және қылмыстық әрекетін жасаған кезде өзінің іс-әрекетіне толық басқарып жауап беретіні көрсетілген. Психикалық сараптама жүргізіліп, қылмыскердің жасаған әрекетіне жауап бере алады деген қорытынды шығарылды. Өзінің қылмысты түгелімен мойындап, өз еркімен барлығын баяндап бергендегі сотта оған қарсы шешімді жеңілдете алған жоқ. Қалай дегенмен себебін айтпастан, үш адамның өмірін қиған қылмыскерге сот өзінің қатал шешімін шығарды. Бас сот талқылауында сот мәжілісіндегі жәбірленушінің қылмыстық іс бойынша жауаптар берген куәлердің, сараптама қорытындылардың және іске қатысты заңды жолмен жиналған басқа да дәлелдемелердің жиынтығын саралай отырып, сотталушы Құдайбергенұлы Бағдаулеттің заңсыз қаруды, атыс қаруын сатып алып сақтағаны үшін, қарақшылық шабуыл жасағаны, қарақшылық шабуыл барысында үш адамды өлтіргені және осыдан соң бөтен мүлікті қасақана жойғаны деп кінәлі деп сот үкімімен танылды. Яғни соттың үкімімен Құдайбергенұлы Бағдаулет қылмыстық кодексінің 251 бабы 1 бөлігімен заңсыз атыс қаруын сақтаған үшін, 179 баптың 2 бөлігімен қарақшылық шабуыл жасаған үшін, 99 баптың 2 бөлімі азы тармақтарымен, яғни 3 адамды өлтірген үшін, және 187 баптың 2 бөлімімен жаза тағайындады. Жоғарыда көрсетілгендердің негізінде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 58 бабы 4 бөліміне сәйкес сот Құдайбергенұлы Бағдаулетке қылмыстар жиынтығын ішінара қоса отырып, түпкілікті 25 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Осы шешіммен қоса жәбірленушілердің
үйін өртеп келген шығынды өтеуге және де жанұяда қалған баласына моральдық шығын ретінде 10 миллион теңге өндірілсін деген шешім де бірге шығарылды. Ойлап бәрін бас аяғынан сол дүкенге барғаннан осы ой басымнан кетпей қойды дейді, үйіне қарашылық. Түнімен ұйықтаған кезде де ой басымнан осы ой кетпей қойды дейді. Одан кейін таңғы 6:30-да уже тұрып жанындағы әйел қайда бара жатырсың деген кезде әйелін алдап мен фазендаға кетіп бара жатырмын деп шығып кетіп заңсыз сақтап жүрген мылтығын алып арнайы таңғы 7:30-да сол үйге қылмыс жасау үшін арнайы барған. Бағдәулеттің өзі ауқатты отбасынан семьясы бар, екі кішкене баласы бар, но ауқатты семьядан болған, но бірақ өзінің айту бойынша сол кезде оған қатты ақша керек болған кейін осы қылмысқа барғанын айтып көрсетіп отыр. Өзінің берген жауаптары бойынша, яғни тергеуде берген жауаптарына сәйкес өзінің жасаған қылмысын толық мойындап, жасаған қылмысына өкінішін білдірді. Расында ойландыратын оқиға екен. Не ақшасын таппады? Жазықсыз үш адамның өмірі қиылды. Менің сізге басынан айтпағым да сол еді. Себеп не? Дүниені? Әлде көбінің көзін тескен ақша ма? Бәрі бір адамның өмір қиярлықтай соншалықта өмірден қымбат дүние емес еді ғой. Дұрыс айтасыз. Қазіргі мына заманда біреу тырнақтап тиыннан жинаса, енді бірі оп-оңай тартып алғысы келеді. Бұл дегеніңіз әділетсіздік. Әділетсіздік дейсіз бе? Меніңше бұл өмірге тура қарау керек сияқты. Ақша тапсаң да бір өлім, тартып алсаң да сол бір өлім. О дүниеге осы уақытқа дейін соқыр тиын алып кетті дегенде өз басым естімеппін. Мені мазалайтын ақша емес. Сонда сіз екі жақты да жазықты дегіңіз келе ме? Бірі тапқанына, екіншісі тартып алмақ болғанына кінәлі ме? Жоқ, достым. Адам өмірін қиярлықтай, ақшаның бұл өмірде ең маңызды болып кеткеніне таңданып отырмын. Өмір сүру үшін тамақ жейтіндер бар. Ал тамақ жеу үшін де өмір сүретіндер бар емес пе? Егер күдікті мол қаржыны тауып алғанда неге жаратар еді? Соншалықты неге мұқтаж еді деген жауап таба алмай отырғаным ғой осы, достым.